Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы жаңа кезеңдегі қазақ мәдениетінің рухани идеологиялық негіздері. Дәрісті мақсатына келетін болсақ, бірінші білімділік. Курстың пәні міндеттері мен маңызына, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білім-біліктілікті қалыптастыру. Мәдениет аты ұлы күштің бағзы замандарына бастау алғанын көрсету. Екінші ол дамытушылық. Жалпы дамытушылық дегеніміз ол жас мамандардың табиғи қасиеттерін барынша дамытатын өркениеттілік, құндылықтарға негізделген ілім жүйесін бойларына сіңіре отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, білім алуға құштарлығын дамыту. Ал келесі тәрбиелік. Тәрбиелік ол дегеніміз студенттердің ата-баба мәдениетімен таныстырып, тарихи жәдігерлерді құрметтеуге, өз жерін сүюге тәрбиелеу. Жалпы курстың пәні міндеттері мен маңызы, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне келетін болсақ, курстың негізгі мақсаты ол тарих ғылымының қазіргі даму деңгейіне сәйкес дәстүрлі қазақ қоғамының рухани мәдениетіне жататын көшпелі қазақ өмірінің құндылықтары, номадтардың халықтық философиясы, қазақтардың ауыз әдебиеті, халықтың білімдері, салт-дәстүрлер мен әдет-ғұрыптар, туысқандық қатынастар, қасиетті жетпекті айналайын ұғымдары туралы толық мәлімет ала алады. Қазақтардың көшпелі өркениеті пәнін оқыта отырып, студенттерді адамзат мәдениетінің дүниетануын тарихымен таныстыру. Жалпы курстың пәні міндеттері мен маңызы, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне тоқталатын болсақ, рухани мәдениеттің жетістіктерін оқыту, қазіргі қоғамдағы мәдениеттің тарихымен таныстырып, түп негізгі салт-дәстүріміздің мәдениетімізді сол қалпында сақтап қалуға шақыру, осы ойдың жүзеге асыруына жағдай туғызу мақсатында оқыту көзделуде. Жоспарға келетін болса, 4 бөлімнен қарастырамыз. Бірінші бөлім ол исламы өркениетінің құлдырауы, екінші қадим мектептер, азаматтық мектептер, үшінші ислам дінінің артықшылықтары және жаңа заман талабы мен қайшылықтары, төртінші қазақ өлкесі зерттеушілер, Шоқан Уәлиханов, қазақ елінің тарихын, этнографиясын зерттеушісі. Ал енді бірінші бөлімге қарастыратын болсақ, 18-ші ғасырдың екінші жартысынан бастап, қазақ жерін Ресей империясының отарлау үрдісі басталды. Бұл кезең ислам өркениетінің құлдырауы мен көшпелі құндылықтардың дағдарысы мен тұспа-тұс келді. Бұрын қазақ даласында жұмыс істеген мұсылмандық қадим мектептері ғылым мен білімге ұмтылған халықтардың талабын қанағаттандыра алмады. Себебі қадим мектептерінде оқу қазақтар үшін түсініксіз араб тілінде жүргізілді. Шала сауатты молдалар мектептегі оқуды 4 жыл бойы шәкірттерге құрғақ жаттау әдісімен жүргізді. Осында жағдайда шебер пайдаланған орыстың отарлық үкіметі қазақ далаларында 18-ші ғасырдан бастап орыс тілінде білім беретін азаматтық мектептерді аша бастады. Ондағы мақсаты қазақ елін отарлауды күшейту үшін қажетті ұсақ шенеуліктерді тіл маштарды дайындау болатын. Дегенмен ғасырлар бойы қалыптасқан діни жүйенің өзіне тән құндылықтары мен артықшылықтары болғанын жоққа шығаруға болмайды. Діни мектептер мен медреселерде Құран қағидалары мен қатар шығыс ойшылары мен ақындарының шығармалары терең оқытылды. Қазақ даласының ұлы ойшылдары Әл-Фараби, Жүсіп Баласағұн, Махмұд Қашқари, Игунеке және басқалары медресе түлектері болатын.
Қазақ халқының 19-шы ғасырда өмір сүрген Үсілеу, Жәңгір, Көпеев, Қараш және басқа ағартушылар ойшылдары имандылық, ізгілік, парасаттылық мәселелерін насихаттады. Мысалы, Қараштың ойға келген пікірлерімен Өркен, Көксілдер, тағы да басқа еңбектерінде адамгершілік, ел бірлігі, мұғалім тұлғасы, тағы да басқа мәселелер қозғалды. Жалпы, ұлы Абайдың өзі де алғашқы сауатын ауыл молдасынан ашқаннан кейін, шығыстың осы үлгілік білімін 3 жыл бойы Семей қаласында Ахмет Риза медресесінде алған еді. Абай медресе қабырғасында оқып жүргенде шығыстың ұлы ақындары Фирдауси, Науай, Сади тағы да басқа шығармалармен танысқан. Алайда дәстүрлі діни білімнің жағымсыз жақтары да болды. Қадым мектептерінің оқу мазмұнында догматизм мен схоластика басым болды. Мұсылман ағартушылары зайырлы білімді медреселерге енгізуге қарсылық білдіріп, ескілікті көкседі, бірақ уақыттың бір жерде тұрмайтыны сияқты европалық білім де қазақ жеріне 18-ші ғасырдың алдынан бастап ене бастады. 1786 жылы Омбы қаласында азиаттық мектеп, 1789 жылы Орынбор қаласында үкіметтік мектеп ашылды. Бұл оқу орындары қазақ балаларын тілмәшті, перстілік, мамандықтарға үйретті. Мектеп оқушылары орыс тілін, математиканы, географияны, әлемдік тілдерді сондай ислам діндерін оқып үйренді. Жалпы айтқанда қазақ жерінде келесі азаматтық мектеп 1841 жылы Бөкей ордасында Жәңгір ханның өз қаражатына ашылды. Ағарту ісінде патша үкіметі қазақтардың христиандыру бағытын ұстанды. Оны белгілі миссионер ағартушылары Ильминский, Алекторов, Остромовтар жүргізді. Ильминский және оның жақтастары қазақтарды орыстандыру саясатын алай айлакерлікпен жергілікті халықтың салт дәстүрлерін ескере отырып, түсінікпен жүргізуге тырысты. Ағарту саласында патша шенеуніктерінің орыс-қазақ сенбілік учаскелік мектептер жүйесін құрды. Қазақ-араб әліпбиін жойып, оның орнына кириллицаны енгізді. Жалпы 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында Қырымда Поволжьеде қалыптасқан Гасперскийдің жаңа әдістік жәдит мектептерін Қазақстанға жібермеуге тырысты. Себебі жәдит мектептерінде дін қағидаларымен қатар жекелеген ғылыми білімдер берілді. Патша үкіметі осы мектептердің мұсылман халықтарына білім беру бағытындағы игі ықпалынан қорқып, қарсы шараларға қолданып бақты. Жалпы Қазақстанның мәдениеті, тарихы мен қоғамдық өмірін зерттеуде құрметті орын қазақтың көрнекті ғалымы, этнографы Шоқан Шыңғысханұлы Уәлихановқа 1835 пен 1865 жылдары тиесілі қазақтың ұлы ғалымы Шоқан Уәлихановтың өлке тарихын, этнографиясын көрнекті зерттеушісі ретінде қалыптасуына орыс зиялы қауымның ықпалы мол болды. Ол Достоевский мен Семенов пен Майков пен және басқалармен достық қарым қатынаста болды. Жалпы осы тақырыпты қорытындылай келгенде, Қазақстан Ресей империясына қосылғаннан кейін өлкені ғылыми тұрғыдан зерттеу ісіне кейін құлаш жайды. Орыс ғалымдары геология, климат карталарды, сондай Каспий және Арал теңіздерінің карталарын жасады. Жалпы 18-ші ғасырда Қазақстандағы зерттеген ғалымдардың арасына қазақ халқының тұрмысын, тарихын, өз шығармаларында дәл толық зерттей
суретте білген. Жалпы Рычковтың ерекше атауға болады. Жалпы 18-ші ғасырында қазақ өлкесін Палас, Гладышев, Муравин, Миллер, Арапов, Кириллов, Ураков тағы да басқа зерттеді. 19-ші ғасырының ортасында Қазақстанға аса ірі экспедицияларды Ковалевский, Северцев, Васильев, Халыков, Даниловский, Поспелов, Даль басқарды. Бұл саяхатшылар Қазақстанның табиғатын, халқының мәдениетін, тұрмысын зерттеп, географиялық түсірулермен және картографиялармен айналысты. Өлкенің этнографиялық жағдайын барлады. Құрметті студенттер, жалпы осы дәрісті қорытындылай келгенде бекіту сұрақтарына тоқталатын болсақ, бірінші сұрақ ол жаңа замандағы қазақ халқының рухани мәдениетінің ерекшеліктерінің мақсаты қандай. Екінші сұрақ дәстүрлі қазақ мәдениетінің рухани құндылықтары, ол 15-18 ғасырлардағы тарихи терминдеріне сипаттама беру. Ал үшінші жаңа кезеңдегі қазақ мәдениетінің рухани идеологиялық негіздері тұжырымдама сипаттама жасау керек. Ал келесі сұрақ болса, төртінші сұрақ, қазақ жерінде қарияның сөзі қасиетінен сипаттама беру керек. Келесі соңғы сұрақ, бесінші сұрақ, тегіне, руына, елінді сүйуге не себеп дегенде, келесі осы лекцияны қорытындылай келгенде осы сұрақтарға не істейсіңдер, жауап бересіңдер. Және осы лекцияда осында әдебиеттен тоқталып өтесіңдер. Пайдаланған әдебиеттер ол Қазақстан тарихы очерктері және Қазақстан тарихын 5 томдық 2-ші том, 2-ші бөлім және 1-ші 2-ші тараулар. Ырыспайұлы Қазақстан Республикасының тарихы 4-ші бөлім, Жолдаспайұлы ежелгі және орта ғасырлардағы Қазақстан, Әбусейітованың Казахское ханство во второй половине 16 веке, 1985 год. Және Левшиннің тағы да басқа кітаптардан қарастырылып өтуге болады осы лекция бойынша. Жалпы студенттер назарларыңызға рахмет. Осымен дәріс сабағымызды аяқтаймыз.